Сәлем оқушылар, бүгінгі сабағымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ол ағзалардың жеке дамуы, яғни онтогенез тақырыбын қарастырамыз. Жалпы онтогенез дегеніміз не? Онтогенез дегеніміз ол қысқаша түрде айтқанда ағзалардың жеке дамуы. Онтогенез бізде постэмбриогенез және де эмбриогенез деген екі кезеңнен тұрады. Постэмбриогенез дегеніміз бұл ағзаның туылу процесінен бастап өлгенге дейінгі, яғни тіршілігін жойғанға дейінгі аралықтағы кезеңді қамтитын кезең постэмбриогенез деп аталынады. Постэмбриогенез тура даму және де түрленіп даму болып жіктеледі. Және бұл туралы біз келесі сабақтарда қарастыратын боламыз. Ал бүгінгі видеомызда қарастыратын ол эмбриогенез. Яғни ағзаның ұрықтанған процесінен бастап, ұрықтану кезеңінен бастап, туылуға дейінгі аралығын қамтитын кезең осы эмбриогенез деп аталынады. Және де эмбриогенездің бластула деп аталынатын сатысы, гаструла деп аталынатын сатысы және де нейрула деп аталынатын сатылары бар. Енді бұл суретте осы эмбриогенездің негізгі сатыларына тоқталамыз. Ең алдымен алғашқы суретімізге назар аударсақ, бұл жерде бізде зигота көрсетілген. Яғни зигота дегеніміз аталық және де аналық жасушалардың қосылу нәтижесінде пайда болатын ұрық болып табылады. Зигота түзілгеннен кейін митоз процесінің есебінен зигота екі бластомерге жіктеледі. Одан кейін екінші митоздың бөлінуі нәтижесінде ол 4 бластомерге жіктеледі. Одан кейін орташа бластула түзіледі бізде, және де кеш бластула түзілетін болып табылады. Екінші суреттен де байқасақ болады, яғни ең алдымен зигота түзілуі, одан кейін ағзаның бөлшектенуі, яғни жаңағы ұрықтың бөлшектенуі арқылы муруланың түзілуі, одан кейін бластуланың түзілуін байқасақ болады. Бластуладан кейін бластодерма, бластоцель деп аталынатын бластуланың негізгі қабаттары түзіледі. Бластуладан кейінгі саты ол бізде гаструла сатысы болып табылады. Яғни гаструла сатысы ол негізінен ұрық жапырақшаларының түзілу сатысы. Яғни суретте көрсетілгенде гаструла сатысында алғашқы ішек түзіледі, алғашқы ауыз түзіледі және де негізгі ұрық жапырақшалары түзіледі. Яғни бұл бізде ішкі ұрық жапырақшасы энтодерма деп аталынады және де сыртқы ұрық жапырақшасы бұл эктодерма деп аталынады. Жалпы гаструланы негізінен екі кезеңге бөледі, яғни ерте гаструла және де кеш гаструла деп. Ерте гаструла дегеніміз осы екі ұрық жапырақшасы, яғни эктодерма мен эндодерманың даму кезеңін айтамыз. Бұл ерте гаструла деп аталынады. Ал кеш гаструла дегеніміз ол үшінші ұрық жапырақшасы, яғни аралық ұрық жапырақшасы, аралық қабат мезодерма қабаты, яғни мезодерма ұрық жапырақшасының түзілуі. Яғни бұл кеш гаструланы құрайды. Гаструла сатысынан кейінгі жүретін процесс ол нейрула сатысының түзілуі. Яғни нейруланың басты ерекшелігі ол желілерде, яғни алғашқы хорданың желінің пайда болуы, одан кейін алғашқы жеке түтіктерінің пайда болуы, яғни мидың, жұлынның, жүйке жүйесінің пайда болуы осы нейрула сатысында жүзеге асатын болып табылады. Сонымен қатар нейрула сатысында ішек түйіндері де пайда болатын болып табылады. Және де нейрула сатысынан кейінгі кезең ол органогенез деп аталынады. Яғни органогенез дегеніміз ол ағзаның мүшелерінің дамуы және де ол ағзаның мүшелері белгілі бір жасушалардан дамитын болып табылады. Жалпы бүгінгі біздің өткен тақырыбымыз осы. Яғни біз сіздермен эмбриогенездің сатыларына тоқталдық. Онтогенез ұғымымен таныстық, онтогенездің екі маңызды кезеңімен және де эмбриогенездің негізгі сатыларымен танысқан болатынбыз. Сіздерге сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Олай болса, келесі кездескенше сау болыңыздар.